Сонымен, жас дос, көңіліңізді тақтаға бөліңіз. Мен сізге Түргеш қағанатының саяси тарихы тақырыбын ары қарай жалғастырам. Түргеш қағанатының саяси тарихындағы енді басты мәселе мынау еді, яғни батыстағы арабтармен күрес. Түргеш қағанаты батыстағы арабтармен ұзақ уақыт күрес жүргізуге мәжбүр болды. Себебі мемлекеттің тәуелсіздігін сақтап қалып, елдің дербестігін сақтау үшін Түргеш қағаны сұлу қаған Орта Азия халықтарын оларға қарсы күресте пайдалануға мәжбүр болды. Орта Азияның қалалары Бұхар, Самарқан сияқты қалаларда арабтар жаулап алған болатын. Ал бірақ Түргеш қағаны сұлу Орта Азия халықтарымен одақтаса отырып, оларға қарсы күресте қарлықтармен бірігіп, арабтарға қарсы тойтарыс беруге тырысты. 737 жылы Тоқарстанда арабтарға қарсы күресте Түргеш қағаны сұлу қарлықтармен одақтасып, оларға ойсырата соққы берді. Сұлу қағанмен бірлескен қарлықтар және тоқарлықтар осы жеңістен кейін тез тарап кетіп, еліне оралып жатқан кезде күтпеген жерден арабтар сұлудың әскеріне соққы беріп, ойсырата жеңді. 738 жылы сұлу қағанды өзінің әскер басшыларының бірі Бағатар хан Навакет қаласында опасыздық жасап өлтірді. Бірақ бұл мағына Түргеш қағанатының арабтардан шабуылынан құлағандығын немесе жаңағыдай әлсірегендігін білдірмейді. Түргеш қағаны сұлу қағанды арабтар оның өзі күресте шайқастарды өзі бастап, шабуылдарды өзі бастап шығуына байланысты сұлу қағанды арабтар мүйізді қаған, сүзеген қаған, немесе арабша Абу Музахим деп атайтын болған. Сөйтіп кейде, құрметті оқушы, сізге ұбытыға мынандай да сұрақ келуі мүмкін. Мүйізді қаған деген қай елдің қағаны? Яғни түргештердің. Кім деген қағаны? Сұлу. Мүйізді қағанды кей кезеңде сүзеген деп келетін болса, сол жағдайда да сұлу қаған деп жауап бересіз. Тағы бір сұраққа көңіл аударыңыз. Сұлу қаған қай қалада өлтірілді? Навакетте. Сұлу қағанды опасыздық жасап өлтірген кім? Бағатар хан деп жауап берерсіз.